Байзақ ауданы Саркемер ауылында Сенкібай Батыр Қабанұлының 320 жылдық мерейтойына арналған кіші футболдан халықаралық турнир мәресіне жетті. Аталмыш турнирге көрші Өзбекстан мен Қырғызстан республикаларынан Тараз қаласы және Жамбыл, Сарсу, Жуалы мен Байзақ аудандарынан командалар қатысты. Жарыс өтіп жатыр. Жарысқа жалпы 16 команда сарапқа салып отыр. Әрине, бұл жарысты халықаралық деп толық айтуға болмайды, өйткені Өзбекстаннан келді, Қырғызстан командасынан келіп отыр. Соның көршілес облыстар Түркістан облысы, Шымкент қаласынан және біздің Сарсу, Жамбыл, Байзақ ауданының құрама командалары жарысқа қатысуда. Жарыс жоғары деңгейде өтті. Тараз қаласының намысын қорғаған екі команда бірінші және екінші орындарға ие болды. Үздік үштікті Байзақ ауданының намысын қорғаған Темірбек командасы түйіндеді. Жеңімпаздарға бағалы сыйлықтармен қатар диплом, кубок, медальдар табыс етілді. Шерхан Мұратбекұлы, Мерей Сардаров, Жамбыл Ньюс.